Былтыр өңірдегі 659 ауыл шаруашылығы нысаны тексеріліп, 700-ден астам ветеринариялық заң бұзушылығы анықталыпты. Көбінде алыпсатарлар етті рұқсат қағазынсыз тасымалдаған. Кейбіреулері кеден одағының регламентін бұзған. Алдағы уақытта округтерде ветеринариялық пункттер тұрғызылып, ауылдарға мал дәрігерлері жұмысқа тартылмақ. Осы туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің брифингінде сөз қозғалды. Елбасының тапсырмасына сай, ауыл шаруашылығы саласындағылар 2021 жылға қарай азық-түлік тауары экспортын 40%-ға көбейтуі қажет. Бүгінде солтүстік Қазақстан облысында 185 кәсіпорынның өндірілген өнімін шетел нарығына шығару құқығы бар. Дені мал өнімдерін өңдеумен айналысады. Кеден одағы регламенттеріне сәйкес экспортталатын өнімдер сапалы болуы тиіс. Ол үшін барлық жануар түріне қауіпті ауруларға қарсы уақытында екпе жасап тұрған жөн. 2016 году управлением өткен жылы бруцеллезге қарсы 453230 бас ірі қара, 633139 ұсақ мал, туберкулезге қарсы 481000 сиыр зерттелді. Сібір жарасына қарсы 857840 бас барлық мал түрі вакциналанды. Нәтижесінде өңірде бруцеллезбен ауыратын мал саны азайған. Облыс аумағында аса қауіпті ауру ошақтарының пайда болуына жол берілмеді. Және сібір жарасымен ауырған мал өлекселерін көмі орындары толығымен қоршалыпты. Большую потенциальную угрозу представляет. Облыс аумағындағы барлық 161 сібір жарасы бар көмінді белгіленіп, құқық белгілеуші құжаттар дайындалды. Мемлекеттік жер кадастры автоматтандырылған ақпараттық жүйесіне енгізіліп, топографиялық карталарға түсірілді. Саңлаусыз қоршау мен қоршалып, абайлаңыз, сібір жарасы деген аншлагтар орнатылды. Былтыр өңірдегі 659 нысан тексеріліп, рейдтік шара жүргізіліпті. Қорытындысында 700-ден астам ветеринариялық заңбұзушылық анықталды. 488 мекемеге 16 миллион теңге сомасында айыппұл салынды. Сараптама нәтижелері бойынша 6247 келі сапасыз өнім сатуға жіберілмей жойылды. Қазір мамандар қаладағы 12 сауда нысанына түсетін шикізат және жануарлардан алынатын өнімдерге күнделікті мониторинг жүргізеді. Спикерлердің айтуынша, өткен жылы өнімдерден қауіпті инфекция табылған жоқ. Өңірде қараусыз қалған иттер мен мысықтардан да келетін қауіп бар. Заноса заболеванием инфекционных болезней особо опасно. Былтыр 13 мың қаңғыбас жануар ауланды. Қабылданған шаралар арқасында жануарлардың құтыруы тіркелген жоқ. Өткен жылы иттерді аулауға облыс қазынасынан 28 миллион теңге бөлінді. Биыл да осы мақсатқа сонша сома қарастырылған. Бүгінде ит пен мысықтардың өлексесі Шаховское тас жолы маңындағы қатты қалдықтар полигонында пешке жағылады. Бүгінде көршілес Ресейде індеттердің ошақтары көптеп кездесуде. Сондықтан алдағы уақытта шекара бойында орналасқан ветеринарлық пункттер қажетті материал техникалармен жарақталады. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.